Осы Астана экономикалық форумы қарсаңында біз студиямызға арнайы сарапшы шақыруды жөн санадық. Таныс болыңыздар. Бреттон Вудс жаңартылу комитетінің негізін қалаушы әрі атқарушы директоры Марк Узан. Good evening. Good evening. Thank you very much for inviting us. Студиямызға қош келдіңіз. Биыл форум аясында тұңғыш рет Астанада дүниежүзілік дағдарысқа қарсы конференция өтеді. Сіз ол жиынның бағдарламасына жауапты адамсыз. Әлемдік қаржы дағдарысынан шығу тетіктерін әзірлеуде конференцияның рөлі қандай болмақ? Дүниежүзілік дағдарысқа қарсы конференция президент Назарбаевтың бастамасымен тұңғыш рет өткізілгелі отыр. Ондағы басты сұрақ әлемдік экономиканың ұзақ мерзімді өсуін қамтамасыз етуге бағытталады. 60 мемлекеттің делегаттары өздерінің осы шараға қатысатындықтарын растады. Олардың арасында 10 Нобель сыйлығының лауреаты, 40-тан астам ірі іскер корпорациялардың басшылары, 11 мемлекет пен үкімет басшылары, 15 министр мен орталық банктердің басшылары және халықаралық ұйымдардың басшылары бар. Сондықтан талқыланатын мәселенің шеңбері өте ауқымды болмақ. Биліктің ғаламдық проблемаларға қаншалықты төтеп бере алатындығын зерттеп жүрген сіз басқаратын ұйым туралы толығырақ айтсаңыз. Комитет 90-шы жылдардағы Мексика дағдарысы кезінен жұмыс атқарып келеді. Бүгінгі таңда комитет үкімет пен нарық арасындағы қаржылық және дағдарысқа қарсы сұрақтар бойынша интеллектуалды орталық. Бреттон Вудстың жаңартылу комитеті бүкіл әлемнің орталық банктерімен, қаржы министрлерімен, сонымен қатар G20 өкілдерімен ынтымақтастық орнатып, қызығушылық танытқан тараптарда семинар, форум, конференцияларға тартып келеді. Соңғы кездері әлемдік экономикада орын алған жағдайлар G8, G20 топтары тарапынан қабылданған шешімдердің тиімсіз болғанын көрсетіп жатады. Осы ретте Қазақстанның бастамаларына қандай баға берер едіңіз? Қытай, Бразилия, Ресей және Индияда, сондай-ақ Қазақстанда болып жатқан жайттар осыдан 10-20 жылға қарағанда әлемге айтарлықтай әсер етуде. Көптеген топтардың дүние жүзілік қаржы жүйесіндегі тұрақтылық үшін рөлі зор. Бұрындары біз ақш және еуропа экономикасын дүние жүзілік қаржы тұжырымдамасының негізі деп санап, қалғандарын перифериялық деп таныған болсақ, қазіргі таңда бұл түсінік жойылған. Басты себеп қаржылық жүйеге қызығушылық танытқан беделді жаңа қатысушылардың пайда болуы. Әлемдік экономиканың анықталмаған кедергілері аз емес, сондықтан біз әртүрлі сценарийлерге дайын болуымыз керек. Қазақ елінің дағдарысқа қарсы жобасына қызығушылығы ол жақсы идея ғана емес, жақсы тұжырымдама деп айтсам артық айтпағаным. Global financial architecture, it might be better for us to create our own institutions. Mr. Uzan, thank you very much. Студиямызға келіп, сұхбаттасқаныңызға рахмет. Thank you. And Ахмет, thank you.